Assalamualaikum. Менин аты-жөнүм Ардак Нурдалыев. Мен Кытай Халык Республикасы Шинжаң өлкөсү Эле Казак Аттуу Муунусу Күнөс Аудан туулдум. Мен 2017-жылы Казакстан Республикасына конус аудардым. 2018-жылы Казакстан Республикасынын азаматтыгы болдум, азаматтыгын алдым. 2023-кө келгенде мен өз эрким менен, өз каалоом менен Казакстанда тиркелмеген ата журт уюмунун мүчөсү болдум. Сонун катар өзүмүн Казакстан мен Кытайдын болгон визасыз режимге каршы экендигимди өзүмдүн көз карасымда айттым. Және де сол кезде тіркелмеген ата жұрт ұйымының жетекшісі Бекзат Масыптан ұлына 15 тәулікке қамаған себепті мен бостандық талап қылдым. Және де тіркелмеген ата жұрт ұйымының мүшелерін қудалауды тоқтатуын талап еттім. Және бір жағы өзімнің экономикалық құқымды Қытайдағы тапталған экономикалық құқымды арзығып 4-5 рет ата жұрт офисінде 4-5 рет арзы кылдым, отуруп арзы кылдым. Бирок да маган Кытай жагынан эч кандай маган ответ жооп болмады. Керисинче маган Эле Казак Аттуу Муунусу Күнөс Ауданында жыйын ачылып, Ардак Кара Үйүнүн адамы деген секилди Кытайды жамандап деген секилди түрлүү әңгімелерді айткан. Және бир жагынан мен үчүнчү, төртүнчү жак адамдар аркылуу Казакстанда, яғни маган Кара Үйүнүн адамы экен және Ардак аузына келгенді сөйлеп жүр екен, кез келген уақытта жазым болып қалуы мүмкін, кез келген уақытта түрмеге кіріп кетуі мүмкін, кез келген уақытта жала жабуы мүмкін деген секілді неше түрлі әңгімелерді құлағым шалды. Бір жағы өзіме де үрей басты. Сонымен бірге өзімнің кенжегім Гүлнұр Асқарбекқызы менің себебім үшін напосын өшірмей отыр. Кытайдағы напосын өшірмей отыр. Бір жағы кез келген уақытта мен кечегін Гүлнұр Асқарбекқызын Қытайға алып кетер ма деп маған үрей келді. Мен қорқтым. Өйткені мен Қазақстан билігіне ешқашан да сенбеймін. Және бір жағы өзімнің ойымды еркін қорықпай жеткізу үшін өзімнің және де экономикалық құқығымды ары қатай кең көлемде даулау жалғастыру үшін мен Америкаға барып саяси баспана алып сол жерде жалғастыруды өзім шештім. Сол жақта өзімнің көзқарасымды еркін айтуды шештім. Сонымен бірге сол үшін мен Мексика арқылы Америкаға өтуді жөн көрдім. Біздің Алматыдан Мексикаға келгеніміздің аралығымыз 25 күндей болды, 10 күн Мексикада болды. Біз қазір Мексиканың Тихуанадамыз, Американың шекарасындамыз. Біз Америкаға кіре алмай жатырмыз. Сол себепті жоғарғы Америка өкіметінен, жоғарғы адам құқықтар ұйымдарынан маған саяси баспана беруді үміт қыламын. Және де менің сол жаққа барып жалғасты өзімнің көзқарасымды айтуды, жалғасты өзімнің экономикалық құқымды даулауды сол жақта жалғастырсам деп шештім.